Мексика боксының аңызы 4 салмақ бойынша экс-әлем чемпион атанған Хуан Мануэль Маркес. Отандасы Сауль Канело Альварес жанкүйерлер үшін Трипл Джимен үшінші кездесуді өткізуге тиіс дейді. Атақты былғары қолғап шеберінің ойынша Канело фанаттарына қарыз болып қала беруде деген ойда. Ол Трипл Джимен кездесу керек, адамдар бұл жекпе-жекті көргісі келеді. Өйткені алдыңғы екі кездесуде менің жерлесім өз үстемдігін танытталған жоқ. Егер ол сол бәсекеде анық жеңген болса, фанаттарда ешқандай сұрақ болмаушы еді. Жанкүйерлер әлі де бұл бокс кешінің орын алуын қалайды. Демек олардың іштерінде де түйткіл қалды деген сөз. Головкин соңғы кездесуінде менің көңілімнен шыға қоймады. Бапкер ауыстыру ол үшін пайдасынан гөрі зиянын көп тигізген секілді. Енді бұл трилогия орын алатын болса, Канело сенімді тұсқа ие болады. Оған бұл жекпе-жектен қашқақтай беруге еш себеп жоқ дейді ол. Сондай-ақ Маркес Саульдың соңғы жекпе-жегіне де аздаған бағасын беріп кетті. Мен қатты таңғалдым. Канело керемет өнер көрсетіп, кезекті жүлдесіне қол жеткізді. Өйткені жекпе-жек тура осылай аяқталады деген ойда едім. Керек десеңіз, мен бұл бәсекеде Альварес 9-ші раундта нокаутпен ұтады деп болжаған едім, дейді. Ал кеше ғана Сергей Ковалев Instagram парақшасы арқылы осы кездесуге байланысты жазба қалдырды. Бұл бейнематериал жанкүйерлерді қатты таңғалдырғаны белгілі. Канелоға қарсы жекпе-жекте мені жеңіске жетеді дегендерді мен профандар деймін. Олар бокстан еш хабары жоқ. Жеңілетіндігім анық болған. Өйткені дайындық базам жетіспеді. 11-ші раундқа шыдағаныма өзімде таңданып жүрмін деген секілді сөздер айтты. Мұнымен Ковалев бірінші ретте өзінің барша ресейлік фанаттарын жерге қаратқан секілді. Өйткені бұл кездесуде орыстар өз боксшының жеңетіндігіне сенді емес пе? Ковалевтің бұл сөздерін теріс аударып қарайтын болсақ, орыс боксшысы бұл жекпе-жектің тағдыры алдын ала шешіліп қойғанын, мұнда өнерден гөрі ақшаның таразысы басым болғанын жеткізетіндей. Иә, Ковалев көп ақша тапты. Осы сөз арқылы ол мұны дәлелдеді де. Ковалев өзінің фанаттарына түкіргені бар екендігін байқатты. Ар, намыс, ел үміті бұл жерде көк қағаздың құрбанына айналғандай. Ал Канелоның алаяқ командасы осылай ғана жеңіске жете алады. Не төрешілерді сатып алады, болмаса боксшыларға қол қасалады. Одан қалды допинг деген достары тағы бар. Мұның бәрін саралап келгенде осындай алаяқтық арқылы бизнестерін дөңгелетіп отырған жайлар бар. Неліктен Генадан сары бала қашып жүр дейсіз ғой? Өйткені үшінші кездесу орын алатын жағдайда мұның бәрі әдірем қалмақ. Генаға бұл жекпе-жекте дәл қазір спорттық қызығушылық қана керек секілді. Канело онымен жеңіс туралы келісе алмайды. Допинг тексеруде енді Трипл Джи тарапы жақсылап бақылауында ұстауы мүмкін. Және төрешілер ықпалын тигізбесе қылары да анық. Мұндай жағдайда Канело не қашады, не Головкин тарапына миға сыймайтын сияқ сұрайды. Осылай ғана бас сауғалап жүр қазір. Әйтпесе әлем қалап отырған жекпе-жекті өткізе салу еш қиын емес қой. Жағдайда осылай пайымдап отырмаз. Италия астанасы Рим қаласында Панкратионнан кезекті әлем чемпионаты өз мәресіне жетті. Бұл сынға қазақстандық файтерлерді қатысып тамаша өнер көрсетті. Жерлестеріміз 5 алтын, 5 күміс және 5 қола медальмен жалпы командалық 2-ші орынға тұрақтады. Аса тартысты жекпе-жектердің бірін елімізде бетке ұстар жауынгерлердің бірі Сәбит Жүсіпов өткізді. Әскерилердің орталық спорт клубының өкілі финалда өткен жылғы чемпион ресейлік Магомед Абдулаевпен бақ сынасқан болатын. Жекпе-жек аса тартысты сарында өрбіді. Жерлесіміз белген уақыт аралығында қарсыласына қарағанда мықтырақ шығып бас жүлдені жеңіп алды. Осы турнирде тағы бір жауынгеріміз Дәурен Ермеков те бас жүлденшілеп Панкратионнан 2 дүркін әлем чемпионы атанған болатын. Бейнематериал ұнаған болса лайк басыңыздар, пікір қалдырыңыздар, бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Әрқашан спорт әлемінде тек жеңістермен жолығайық.